жері ең шөлді мекенде орналасқан өңір. Оның үстіне Арал теңізінің тартылуынан туындаған экологиялық мәселелер тағы бар. Осыған қарамастан Сыр өңіріндегі шекарашылар күні-түні қызметте жүр. Армағайын арнада Ақсау Кердемен Ерей Қанапия. Қызылорда облысының басқа департаменттерден негізгі ерекшелігі мұндағы әр заставаға жету үшін кемінде 10 сағаттан астам жол жүру керек. Сондай-ақ барлық бөлімше жаңадан салынған. Ақсаудың кезекті шығарылымы сондай жаңадан салынған бөлімшелердің бірі Шопан Қазғанға арналған. Қызылорда облысы шекарашылар үшін географиялық тұрғыда ең қиын аймақ. Иә, табиғаты жағынан. Соған қарамастан осында қызмет атқарғандар шекара қызметінде дәрежелі саналады. Сонымен екінің бірі бара бермейтін Сыр өңіріндегі бөлімшелерді көзбен көрейік деп шештік. Біз бағытталған Шопан Қазған бөлімшесі Қызылорда қаласынан 12 сағаттық жерде. Оған жету үшін әуелі Қуандария шекара бөліміне бару керек. Онда бізді әрі қарай тасымалдайтын, аумақты 5 саусағындай білетін жүргізуші күтіп отыр. Қазір біз Қуандария шекара бөліміндеміз. Осында көлік ауыстырып, әрі қарай Шопан Қазған заставасына жол тартамыз. Баратын нүктеміз дәл осы аралықтан 250 шақырым жерде орналасқан. Бұл шамамен 10 сағат құрайды. Артынша Уралға мініп жолға шықтық. Неге жеңіл машина емес деп түсінбей қалмаңыз. Қызылорда облысының шекарашылары заставаларға бірыңғай ауыр жүк көліктерімен қатынайды. Себебі аумақ құмды болғандықтан батып қалуы мүмкін. Соның өзінде жүргізушілер мүмкіндігінше әр 2 сағат сайын рацияға шығып бағытын айтып отырады. Бізде участка көбінесе күрделірек болады. Арендтерді основной 80 барған тақыр жолдарға қарап арендтерді отырамыз күндіз уақытта, түнгі уақытта жұлдызбен, аймен арендтерді ұстаймыз астық. Кезінде ата-бабаларымыз участкені основной сөйтіп күндіз түні жұлдызбен немен арендтерді ұстап отқан соларға қарап бізде арендтерді солай ұстаймыз. Бұл жақта сет дым ештеңе ұстамайтын болғасын GPS-не қолдана алмаймыз. Мейірбектің қызметте жүргеніне 9 жылдай болған. Осы жақтың тумасы болғандықтан аумақты 5 саусағындай біледі. Мұндай сапарда осындай тіс қаққан тәжірибелі жүргізуші болмаса, айдалада адасып кетуің әбден мүмкін. Ең бірінші жұмысқа тағайындалған жүргізушілер адасып кету оларға да үйренсем деген 6 ай, 7 айда өз заставаның участкесін үйренуге сондай уақыт кетеді примерно. Ал ол кісілер адасып кеткен жағдайда ең бірінші бізге хабарлайды, мысалы шекара бөлімі. Сол кезде біз сұраймыз, жан-жағында не бар? Бұлақ бар ма әлде, қандай секция бар, қандай жолда тұрсыз? Біздерге сондай жолды айтқаннан кейін өзіміз түсініп, жобалап тауып барамыз өзіміз негізі. Бізде Қызылорда участок өте алыс, ең жақын застава 150 км. Одан алыстары 250, 200, 300 шақырымға дейін заставалар бар баратын. Ол жерлерде енді застава арасы қашық болғаннан кейін основной өзіміз артық қосалық бөлшектерді алып жүреміз. Неғұрлым жолға қалмауға тырысамыз енді. Жолда айтар әңгіме таусылып, қозғайтын тақырып қалмады. Күнде ұясына батып барады. Минут сайын жүргізушіге қарап, қашан жететінімізді сұрай бердік. Сағатта жаңылыстық. Түскі 12-де шықтық енді қазір. Қазір сағат 8 болды. 8 сағат өтті. Мейлі әлі қанша уақыт бар жетуімізге? 1 сағат 15 минутте бар ғой. 1 сағат 15 минутте келеді. Айнала мүлгіген тыныштық жолда ауылдар да кездеспейді. Осыдан ақ қызылордалық шекарашылардың қызметінен бұрын жұмыстарына жетудің өзі қаншалықты қиын екенін түсіндім. Әсіресе жаздың аптап ыстығында шекара түбінде жүруді елестетіп көріңізші. Адаптация болады ғой адамда. Любой жерге неге үйреніп кетесіз. Мен мысалы өзім Шығыс Қазақстанның 40-50 градус аязын көріп, мына жерде андай ыстыққа бірінші басында шыдамадым. Бірақ қазір әдемі, нормально, жақсы үйреніп, өзі нелер болады, адаптационный моменттер болады. Сағат тілі қазір 9-дан кетті. Дәлірек кетсек 9:22. Мінекей жарықта көріне бастады.
біз бағытталған шекара бөлімшесі осы болатын. Жүргізушінің келдік деген сөзінен кейін көзіміз жайнап, көңіліміз жайланды. Әупірім деп Шопан қазған заставасына келдік. Енді бұл мен үшін ең алыс застава атанып отыр. Енді бөлімшенің қалған тыныс-тіршілігімен ертең күн ұстансаңыз. Бөлімшенің қолданысқа берілгеніне тек бір жыл болыпты. Барлығы жаңа. Осыған дейінгі түсірілімдерді мұндай заставаны көрмегендіктен маған қатты қызық болды. Сіздерге де ұнайды деп ойлаймын. Қымбатты көрермен, кеше өздеріңіз көрдіңіздер, түнде жай келіп, осы жаңа заставаның тыныс-тіршілігімен танысуға мүмкіндік болмады. Енді қазір түнеп шығып, таңмен осы бөлімшенің ішін аралап көрмекшіміз. Оны осы застава бастығының орынбасары Санат өзі таныстырады. Көрермендерге өзіңіз көрсетіп шықсаңыз, осы ішін аралап. Шекара бөлімшесіне негізгі дәліз болып саналады, осы кіреберіс негізгі. Шекара бөлімшесінің кіреберіс уақытына кезекші бөлімше орналасқан. Тәулік бойы жеке құрамның ұйықтайтын үй жайына келетін болса, жеке құрам негізгі штаты бөлімшенің 40 адамына жасақталғаннан кейін, бұл жерде 40 адамға сенімділік, 40 адамға дейін жетеді. Ұйықтайтын үй жай. Қазір жігіттер ұйықтап отырған сияқты ә, демалып? Иә. Мен нарықта болған әскери қызметшісі осында демалады. Әр әскери қызметшінің өзінің жеке шкафымен жабылып қалған. Мына болама ашып көрейін. Әскери қызметшілер осының ішінде өзінің жеке заттарын сақтап қояды. Бұл бөлмеде әскери қызметшілер өздерінің киім тігу, шашсыз тарту, киім үтіктеу деген сияқты өзінің киім кешектерін ретке келтіреді. Құрметті көрермен, өздеріңіз көріп тұрғандай, үтік барлығы жаңа, тіпті шаш алудан ешқандай мәселе жоқ. Бұл жерде техника тіпті шаш алуға арналған құрылғылардың барлығы орналасқан. Бір сөзбен айтқанда ешқандай мәселе жоқ десек болады. Келесі бөлмеміз санитарлық нұсқаушының бөлмесі. Бұл жерде система қою, укол салу деген сияқты әскери қызметшілердің жалпы денсаулығын сақтау шараларының бары осы бөлмеде жүргізіледі. Көріп тұрғандарыңыздай кішігірім дәріханамыз бар. Жалпы әскери қызметшілердің алғашқы көмек көрсету, денсаулықтарын сақтау барлығы осы бөлмеде жүргізіледі. Келесі мында қызмет бөлмеміз бар. Мында әскери қызметшілер қызметке шығар алдында мекет шекараны күзету және қорғау бұйрығын осы бөлмеден алады. Көріп тұрғандарыңыздай. Сонымен қатар осындай бөлме қарастырылған әскери қызметшілердің барлығы өздерінің рухани жағынан дамыту үшін кітаптар қойылған, музыкалық аспаптар, газеттер, журналдар, сонымен қатар шекара бөлімшесінің шалғай орналасуына қарамастан бұл жерде, яғни бұл жерде әскери қызметшілер Қазақстан аумағында және алыс жақын шетелдерде болып жатқан жаңалықтармен таныс хабардар. Осындай неде тұрса да, алыс шалғай аумақта тұрғанымен осында жаңалықтармен толық танысып тұр. Біздің асханамыз, бұл жерде әскери қызметшілер күнделікті жаңағы шуақ тамақтануын, жаңа қызметке түсер алдында тағы да қосымша тамақтарын бәрін осы жерден тамақтанады. Шекара бөлімшесінің жаңағы ас әзірлеу, жаңа пештер осы жерде орнатылған. Ол жөнінде шекара бөлімшесінің старшинасы менен анық білет, ары қарай жеткізсе. Ішкі асханада аспазшылар бар бізде. Аспазшылар бірінші тамақ, екінші тамақ күнделікті. Күнделікті мамандары өздерінің күнделікті нан, 40 бөлке нан, шаймен, барлық немен қамтамасыз етілген азық түлікпен. Мұнда аспазшылар ыдыс жуады, ыдыс аяқтар.
осы жерде жылы су, ыстық су әрқайсысына бөлінген. Келесі. Нанды. Нанды мында та өзі. Осы мында өздеріңіз дайындайсыздар ма? Жоқ, бізде өзімізде наубайхана бар. Наубайханада арнайы мында нандар пісіріледі пештермен. Сондай офицерлік құрамға арналған жатын үйлер бар екен. Жатын үй пәтерлері. Бұлардың көріп тұрғаныңыздай барлығы жаңа. Балаларға үй. Жаңа осымен келген әскери қызметшілер, офицерлік құрамның балалары орнайтын ойын алаңдары. Әрине, отбасылар біз ылғи да осы шекара бөлімшесіне қызмет атқарғаннан кейін кейбір кездерде жанұямызбен келіп қызмет атқарамыз. Сондай жағдайларда балалар ойнаған алаңдар. Пәтерлерге кіреберіс дәлізі. Негізі пәтерлер екіге бөлінеді. Екі бөлмелік және бір бөлмелік. Мына біздің екі бөлмелік пәтерде тұрмыз. Жалпылай көрсете келсек, әрбір пәтерде өзінің телевизорлы және де кондиционермен жабдықталған жарық барлығы. Ыңғайлы. Сонымен қатар бөлімше пәтерлерінде әскери қызметшілердің жаңағы киімдерін сақтауға арналған шкафтары, көріп тұрғандай тумбочкалары, жеке заттар салынған. Жыл екен де, оны қалай жылыту отыздар мысалы? Ол негізгі жылыту жүйесі орталықтан, ар жақтан бізде топкі бар, сол жерде орталықтан алған пеш арқылы осы жақтың бәрі жылынады бірдей. Мына көріп тұрғандарыңызды барлығы жаңа, ыңғайлы, сауалға сай. Келесі бізде мынау кішігірім асхана. Әскери қызметшілер жанұясымен келсе осы жерден өздері тамақ істеп осында тамақтанады. Әсіресе отбасылығымен келген? Иә, отбасылық жағдайда. Өздерінің қалауы бойынша, иә? Өздерінің қалауы бойынша. Бұл да электр жүйесінен тоқ алып плиталар арқылы тамақ пісіріп осында тамақтана береді. Ешқандай кемшілігі жоқ. Барлық жағдай толығымен жабдықталған. Мынау біздің жаңағы жатын бөлмеміздің екінші бөлмесі. Балаларын жайғастырса, келген қонақтар болса да осында жайғастырамыз. Бұл жерде де жарық, кондиционер, шкаф барлығы бар. Қызылорда облысы жазда қаншалықты аптап ыстық десек те, оның да өзіндік бір пайдасы бар. Мысалы, мына батареялар арқылы күн көзінен энергия алып, ток бергіш генератордың орнына қуат көзі ретінде пайдалануға болады. Қысқасын айтқанда, дизель отынын үнемдеуге таптырмыс құрылғы. Оларда күнделікті уақытылы өшіріп қосып отыратын кезекшілер тағайындалады. Айта кетейік, Арал теңізінен туындаған экологиялық жағдайларға байланысты шекарашылардың айлығына қосымша 30%, апатты аймаққа жақын орналасқандарға 50% қосылады. Сондай Қызылорда облысына қарасты заставалардың барлығында жүргендер келісімшарт қызметкерлері. Олар вақталық ауысыммен 20 күн жұмыс істеп 10 күн демалады. Жаңада ол енді 12 жыл қызмет атқарып жатыр. Оның Қызылорда облысының департаментіне қызмет атқаруы әркімге бұйырмайтын бақ ол. Жалпы енді өзіңіз әскерге барып келіп көріп отырсыз осыған, иә? Қай жақта болдыңыз әскерде? Әскери уақытында Сарыағаш шекара отрядында қызмет атқардым. Қызмет барысында өте белестерді бағындырдым. Бірақ адамды шыңдайды ғой бұл әскер деген. Енді мен туған жерім мына Жетісу облысы аудандарында болғаннан кейін ол жақтың табиғаты мен мына жақтың табиғатын салыстыру өте қиын. Бір жарты жыл көлемінде үйренісе алмай жүрдік, бірақ қазір уже осы жақтың адамы сияқты қызмет атқарып жатырмыз. Ондай ешқандай қиындықтарын туғызып жатқан жоқ табиғат жағынан. Бұл мұнараға шекарашылар әр 2 сағат сайын шығып, кезекпен осы ұшық жері жоқ даланы жазық аумақты қадағалайды. Қазір енді қайтамыз. Күздің салқын уақытында келіп отырмыз ғой. Бірақ дәл осы жерде жаздың аптап ыстығы мен алда келе жатқан қыстың қара суығында тұру оңай емес. Бөлімше қызметкерлері Өзбекстанмен шекаралас аумақты күзетеді. Шөлді жерде адам жүрмегесін тәртіп бұзатындардың кездеспейтіні сөзсіз. Соған қарамастан шекаралық аймақ толық бақылауда.
Жоғарда айтқандай, құмда жеңіл машина жүре алмайды. Сол үшін шекара бөлімшелердің барлығы ауыр жүк көліктерімен қамтылған. Басқа шекара бөлімшелерінде, мысалы таулы аймақтарда атпен жүретін болсақ, біз осы Орал 243 автокөлігімен құмдарда шығып нарядтарға шығамыз. Сынған жағдайда басшылыққа баяндап, техниканың мамандары бар. Соларды шақырып, қолдан келгенше өзіміз, олар келем дегенше, қолдан келгенше өзіміз қарастырамыз. Мұндағы офицерлік құрамнан басқа әскери қызметшілердің барлығы дерлік Қызылорда облысынан. Жігіттер өздері туып өскен шөлді өлкеге бейім болғандықтан қызмет аса қиын емес дейді. Әрі кадр тапшылығы да жоқ. Мұндай кандидаттар көп те ол жақта. Әскери қызметші өте жаңағындай қиын орын бос алмайтын. Мысалы, біз астауда бір орын болса қалды ма, бір жетім көлемінде уже басқа әскери қызметші келеді. Яғни уже қорда әскери қызметшілер көп тұрады. Шопан қазған жергілікті елді мекеннің атауы ауылдан 1.5 шақырым жерде орналасқан. Тұрғындармен тығыз қарым-қатынастамыз дейді шекарашылар. Тіпті түсірілім барысында Әбдімәлік есімді ағамыз үйіне қонаққа шақырып, заставаның тарихын айтып берді. Жылдан бері осы пағарай застава осы жерге келіп құрылып, солармен бірге айтып бірге жұмыс істеп жатырмыз. Біздер де көмек сұрап, олардың да көмек сұрап, біздер де жаңағы бір көлдің ұзылып қалып, далада бір батып қалсақ, я біреу адасып кетсе, осылар барамыз жүгіріп. Балдар осы көмекті жүгіріп, бәрі жандармен жүгіріп көмектесіп тұрады. Біздер де көбіне жерді жақсы білеміз. Оларға бірінші кезде келген кезде ертіп үйреттік көп нәрсені. А мына білмейтін біздер алып келе жатқан еді, нарядқа шығып жүрдік бірге осылармен. Қазір бәрі өздері үйреніп алды, жақсы балдар. Бәрі өздері біледі, әйтеуір бірдеңе болса жүгіріп айтып келеміз. Үзі көрсек, бірнәрсе көрсек, осыларға айтып келеміз жүгіріп. Бүгінде ауылда тек 10 шақты үй қалған. Түйе шаруашылығын кәсіп қылғандар шекарашылардың шөл даладағы еңбегін жоғары бағалап отыр. Иә, адасу болды, баяғы солдаттардың кезінде адасып кетіп, кейін үйренді ғой бәрі де. Біздер көмектесіп, сол кезде жүгіріп, атпен шауып шығып, бәріміз тауып беретін едік бізде. Бізге ең қиын сол байланыс қиын болып тұр. Соны енді қазір тоқ жоқ. Сөйлесе алмайтынбыз. Өзім жүк жоқ жағып, керек кезде сөйлесеміз арасында. Жаздың 50 градустан асатын ыстығында кинологтар мен үйретілген иттердің қызметі қиындайды. Ондай кезде төрт аяқты тәртіп сақшыларын зорықтырмай барынша күтіміне жағдай жасайды. Арнайы құтыға су салып, қызмет иттерін өзінің астына қоятын не бар. Каремат не болса, алып шығамыз, иттердің асты аяғы кимеуге, осы аяғына кигізіп қоямыз, ол өзінің аяқ киетінде бар, үстіне кигіземіз. Қолбақ нелер кигізіп, нәскелер кигізіп қоямын аяқтарына. Былайынша уақытта маңыз болмаса, қызмет ол көбінесе күндіз болмайды, только таңға таяу кешке и түнгі уақыттарда болар. Модульдік үлгіде салынған бөлімшенің рахатын иттер де көріп жатыр. Модульдің ерекшелігі бұл. Алдындағы қарағанда алдындағы жиналмалы бұл. Бұл енді өзі ағаш пен сежан бұл экраннан құрастырылған. Бір жағынан жылы, ішінде екі ортада естеген жаңағыдай қышыма не салады ғой, жылы бұл бір жағынан иттерге. Осыны ыңғайлы, күп шығу ыңғайлы, естігімеді. Сосын ішке кіріп тазартуға да ыңғайлы, бізге де ішін жинастырып иттерін. Ыңғайлы сол, сосын жаңағындай жарығы, несі бәрі қазір. Заманауи ғой, бәрін істеп жіберді енді. 2017 жылдан бастап жүрік осында, старшина болып. Жағдай бәрі жақсы, бір қалыпты. Бұрын сонда ескі застава бәрі көрдіңіз? Иә, ескі застава барлығын көрдік, қазір заманауи жақсы. Қай жағынан жаман еді? Мысалы бұрын ескі заставада 4 жыл болды. Ескі заставада су құдықтары көп жоқ тұғында, артизан құдықтар. Қазір мында артизан құдығын жақын жерге орналастырып берді. Қазір баяғыдай су тасымаймыз машинамен. Мәселенің бәрі ақырындап шешіліп, қазір жақсы жағдайымыз жақсы болды. Қазір шекараны тек қана қорғау, басқа қызмет жоқ. Шөл даладағы бөлімшелер кез келген жерге салынбайды. Әуелі аумақтың жер бедері мен су қорын зерттеп, анықтап барып нақты шешім қабылданады. Себебі шекарашылар тіршілік көзінен тарықпау керек. Ендеше әскеріміз әлеуетті, шекарамыз шегенделі болсын. Бүгінгі бағдарлама осымен тәмам. Әр жексенбі ақсауытты көріңіз.